Ders tақырыбы әлеуметтік теңсіздік. Жоспар. Әлеуметтік теңсіздік дегеніміз не? Әлеуметтік теңсіздік білім саласына қалай әсер етеді? Әлеуметтік экономикалық теңсіздіктер қалай пайда болады? Қорытынды қолданылған әдебиеттер тізімі. Әлеуметтік теңсіздік дегеніміз не? Әлеуметтік теңсіздік жеке индивидтер, әлеуметтік топтар, қабаттар, таптар, тік әлеуметтік мобильдік иерархияның әр түрлі сатыларында тұратын өмірлік тең емес және қажеттіліктерді қамтамасыз етудің мүмкіндіктерге ие әлеуметтік дифференцияның ерекше түрі. Әлеуметтік теңсіздік және әлеуметтік құрылымдық өзгерістер. Қазіргі нарықтық экономика жағдайында Қазақстанның әлеуметтік құрылымы бұрын-соңды болмаған күрделі өзгерістерге ұшырап отыр. Егемендік, тәуелсіздік алған уақыттың ішінде республиканың әлеуметтік құрылымында жаңа таптар, топтар, жіктер пайда болды. Олар бизнесмендер, кәсіпкерлер, фермерлер, банкирлер, алуан түрлі жеке фирмалардың, дүкендердің, қонақ үйлердің, мейрамханалардың тағы да басқа жеке меншік иелері. Қоғамдағы белгілі бір әлеуметтік экономикалық топтар екінші бір топтарға ауысып өтіп жатыр. Демографиялық жағдай, ел-жұрттың миграция мәселелері мен үрдістері де ерекше болып отыр. Табысқа және экономикалық жағдайға байланысты қоғамда топқа, жікке бөлінушілік күшейе түсуде. Осылардың нәтижесінде ауқатты, дәулетті орташа, кедей адамдар пайда болды. Қоғам мүшелерінің бұлайша жіктелуіне меншік формасының өзгеруі, жалпы нарық қатынастарының орын алуы ықпал етті. Қоғамда өмір сүру деңгейіне біліктілік, кәсіби дағдылар әсер етеді. Ғылыми деректер кәсіби мамандардың өмір сүру деңгейі жұмысшылардан жоғары екенін дәлелдейді. Кедей және шамал кедей отбасылар өздерінің қордаланған қиыншылықтарды жеңу үшін қыруар күш-жігерін салады. Кедейлердің көпшілігі, ол шамамен 60% жұмыспен қамтылған халықтың қатарына тиесілі деп санайды. Яғни адамдар табысқа қол жеткізуге мүмкіндік беретін қолайлы өмір сүру деңгейіне жұмыс істеу арқылы қол жеткізе алмайды. Нарықта осындай деңгейдегі адамдарға жұмыспен қамтудың жоғары төленетін қызметті табу мүмкіндігі ашық болып көрінеді. Жалақы барлық жерде төмен, ал нарықтың қолайлы сегменттері төменгі санаттан шығарушылар үшін жабық. Батыс қоғамында орта және төменгі тап арасындағы шекара ол жоғары білім немесе біліктілік. Табыс деңгейі жоғары қызметкердің біліктілігі де жоғары. Жоғары өмір сүру стандартын қамтамасыз ету үшін сапалы тұрғын үй, әртүрлі іс-шаралар мен демалу, балалардың білімі және өз біліміне инвестициялау мүмкіндігі болуы қажет. Қазақстан қоғамында өмір сүру деңгейіне біліктілік, кәсіби дағдылар әсер етеді, бірақ олардың әсер ету шарасы азырақ сезіледі. Жоғары білімі жоқ қызметкерлер тобының үлесі, орта тапқа тиесілі бола алатын адамдардың үлесі 30%-ға тең, ал жоғары білімді мамандар тобы 40%. Жоғары таптағы басшылық арасындағылардың 5-тен 1-нің қаржылық мәселелері жоқ санатқа жатқызылады. Ал 57%-ы олар үшін мәселелер тек қана қымбат заттар, жаңа иномарк, коттедж, пәтер болып табылады. Өмір сүру деңгейі мамандар деңгейіне қарағанда жоғарырақ тағы бір топ ол кәсіпкерлер. Оған шамамен 3-тен 2-сі ғана кіреді, және олар үшін мәселе қымбат заттар сатып алу. Ал шамамен 10%-ы қандай да бір қаржылық мәселелері кездеспейтін адамдар. Басқарушының билігі көп болған сайын, оның құзыреті де көбірек. Оның билігі кәсіпорын қызметіне көп әсер етеді. Кәсіпорынның активтерінің 50%-ы немесе одан да көбіне ие респонденттер басқару шешімдеріне максималды ықпал етеді. Олардың қатысуынсыз ешқандай шешімдер қабылданбайды. Активтердің 5%-на кім ие болса, оның мүмкіндіктері зор болады. Меншік иелері сондай-ақ олардың жұмысқа тәуелсіздік деңгейін көрсетеді. Олар өздеріне жалақы мөлшерін, демалыс уақытын, жұмысқа келіп кету уақытын орнатады. Сонымен менеджерлерді екі типке бөлеміз: жеке басқарушылар және жалдамалы менеджерлер. Басқарудағы негізгі рөлді жалдамалы менеджер атқарады. Қазақстанда жекешелендіру кезінде сенімді тұлғаларға бөліп беру принципі бойынша 19-шы ғасырдағы батыс экономикасы еңсерген жағдайға алып келді. Кәсіпорын иесінің қызығушылығы максималды табысқа жету. Табыстарды бөлу еңбекақы қорынан немесе технологиялық жаңарту есебінен жүзеге асырылады. Осы саясатты жүзеге асыруда кеңестік дәстүр жалдамалы жұмысшыларға жоғары емес жалақы төлеу. Оларды көп талап қоймауға үйрету арқылы ықпал етті. Бірақ кеңестік заманда жұмысшының жалақысы толықтай төленбесе де, көп қаражат ауқымды әлеуметтік инфрақұрылымды қолдау үшін тегін медицина,
білім беру, мәдениет, спорт саласына жұмсалды. Қазіргі жағдайда жалдамалы жұмысшылар жоғары жалақы төленетін жаңа орта тапты құрайды. Жоғарыда айтылғандай, мамандардың әлеуметтік тобының өмір сүру деңгейі біркелкі емес. Олардың шамамен 3-тен 1 бөлігі орта тап, ал қалғаны аз қамтылған халық. Стратификацияға бір қатар факторлар, бірінші кезекте секторлар, экономикалық сала, жасы және жынысы әсер етеді. Осылайша табыстың көп бөлігі экономиканың жеке секторындағы мамандарда. Маман қаншалықты тәуелсіз болса, табысы соншалықты төмен болады. Әлеуметтік қатынастар кәсіпорын ішінде қалыптасады. Кәсіпорын иесі мен жалдамалы қарым-қатынастарға негізделеді. Ұзақ және қысқа мерзімді ақшалай мәселелерді шешу, әлеуметтік институттар жүйесінің дамыту, орта таптың қалыптасуы, серпінді мақсатты көздеген бизнес және мемлекет саясаты жағдайында іске асады. Әлеуметтік теңсіздік білім саласына қалай әсер етеді? Негізінен мектептер ешкімнің байлығына, дәулетіне, әлеуметтік жағдайына қарамай барлығына тең қарауға міндетті. Дегенмен, әлеуметтік теңсіздік туралы жүргізілген жаһандық зерттеулердің бірінде мүлдем олай еместігі белгілі болды. Мамандардың айтуынша, жыл сайын байлар мен кедейлер арасындағы білім айырмашылығы артып барады. Зерттеу нәтижелеріне сенсек, 60 мемлекетте ең бай және ең кедей адамдар арасындағы білім алу жасында 3 жыл айырмашылық бар. Сонымен қатар аз қамтылған отбасылардан шыққан 10 баланың тек біреу ғана бай отбасынан шыққан балалардың білім нәтижесіне жетеді екен. Айырмашылық артып барады. Зерттеуге 1995 жылы 10 жаста болған, сәйкесінше 2000 жылы 15-ке, тағы 5 жылдан соң 20 жасқа толған жастар қатысқан. Мамандардың айтуынша, қарастырылған жылдар аралығында әр кезең сайын әлеуметтік теңсіздік артып отырған. Зерттеу нәтижесінде белгілі болғандай, табысы жоғары отбасында тұратын балалар білім жолында көп жетістікке жеткен. Олар көбіне ата-анасының қолдауымен жақсы мектептерде білім алған. Сонымен қатар, жақсы жоғары оқу орнына түскен. Мамандардың айтуынша, 15 жасқа дейін баланың сабақ үлгерімінің жақсы не жаман болуы олардың әлеуметтік жағдайына байланысты болады. Бұл мемлекетке де қатысты. Мысалы, Ұлыбританияда әлеуметтік жағдайдың сабақ үлгеріміне әсері 11%, Норвегия, Эстонияда 8%, Францияда 20%, Германия мен Швейцарияда 16%-ді құрайды. Зерттеуді жүргізген экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының білім бөлімінің басшысы Андрей Шлейхердің айтуынша, кедейлік адамның тағдырына айналмауы керек. Яғни, кедей отбасынан шыққан балалардың үлкен жетістікке жетіп, жақсы нәтижелерге қол жеткізіп жүргенін көруге болатын мектептер де жетерлік. Мысалы, Сингапур, Жапония, Финляндия ең кедей адамдардың білімі Бразилия, Уругвай, Болгариядағы кедейлерден 20%-ға жоғары. Бірдей білім алып жатса да оқушылардың нәтижелері әртүрлі болады. Кейбір мемлекеттер кедейлер мен байлардың балаларына сапалы білімді бірдей деңгейде қолжетімді етіп қойған. Бұл қуантарлық жағдай. Вьетнам мен Қытайда білімнің көрсеткіші қандай биіктерге апару мүмкін екені көпшілікті қызықтырмайды екен. Көбіне әлеуметтік жағдайы бірдей немесе ұқсас адамдардың балалары тура сондай мектепке барады. Дегенмен, зерттеу нәтижелері көрсеткендей, егер кедей отбасынан шыққан бала әлеуметтік жағдайы жоғары топтарға арналған мектепте оқыса, оның білімі мен оқу үлгерімі жалпы көрсеткіштері басқаларына қарағанда жоғары болады, дейді Андреас Шлейхер. Зерттеу барысында білім жүйесінің әлеуметтік теңсіздікке әсері зор екені де белгілі болды. Соңғы кездері жоғары оқу орындарына оқуға түскендер саны артқанымен, бұл білім жүйесінің сәтті екенін білдірмейді. Мысалы, Сингапурде әлеуметтік жағдай жоғары отбасынан шыққандар жоғары оқу орнына оңай түссе, Италияда олар университеттен тіпті қосымша орынға да іліге алмайды. Бұл жерде Италия білім саласында кері кетіп жатыр деп нық сеніммен айта аламыз, дейді Шлейхер. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының бұл зерттеуі Ұлыбританияда әлеуметтік теңсіздік деңгейінің жоғары екенін көрсетті. Тіпті, бұл мемлекеттегі ең кедей тұратын отбасының балалары орташа табысқа жету үшін 5 ұрпақ алмасуы керек. Меритократия – демократияға сөз беру, ал әлеуметтік теңсіздік меритократияның шынайылығын көрсетеді.
Al әлеуметтік теңсіздіктің артып жатқаны бізді алаңдатуы керек деді Шлейхер. Оның айтуынша, әлеуметтік теңсіздік пен адамдардың табысының арасындағы айырмашылық бір-біріне сай болады. Яғни, бай отбасылар артып жатқандықтан, кедей отбасынан шыққан талантты адамдардың жолы тарыла береді. Бұл білім жүйесі әлеуметтік теңсіздікке дұрыс әсер ете алмай жатқанын көрсетеді. Білім саласы әлеуметтік теңсіздікті тек арттырып жібереді, деді Шлейхер. Әлеуметтік экономикалық теңсіздіктер қалай пайда болады? Әлеуметтік экономикалық теңсіздік мәселесі жаһандық дағдарыспен байланысты. Қазақстан сияқты шикізатты экспорттаушы, дамушы мемлекеттерде нақ осы мәселе белең алуда. Әлеуметтік теңсіздік нарықтық экономика саясатын ұстанып отырған барлық елдерге тән. Әлеуметтік теңсіздік әлеуметтік белсенділіктің қалыптасуына, адам капиталының өсуіне жағдай жасайды. Бірақ шамадан тыс әлеуметтік теңсіздік социумның, яғни қоғамның тұрақты дамуына қауіп төндіреді. Теңсіздікті шешу. Қазақстандағы теңсіздік мәселесін шешу мақсатында аймақтар арасындағы дисбалансты теңдестіру, сонымен қатар моноқалаларды дамыту, түрлі индустриалды жобаларды жасау сынды бірқатар шараларды жүзеге асыруға акцент қойылып отыр. Теңсіздік мәселесін шешу мақсатында жұмыс бастылық пен еңбекақы көлемін арттыру мақсатында жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы қолға алынды. Барлық аймақтағы жалақы көлемінің теңдей болуына қол жеткізу, сонымен қатар кедейшілікті түбімен жою мақсатында болашақ бағдарламасымен мамандар оқытылуда. Яғни Жапонияны мысалға алар болсақ, кедейшілікті төмендетудің ең тиімді шарасы білім алу деңгейін жоғарылату екендігін түсінуге болады. 2014 жылы аз қамтылған қазақстандықтардың 10 мыңы осы бағдарлама арқылы білім алуға қол жеткізді. Осылайша мемлекет теңсіздікті төмендету мақсатында бірқатар шараларды жүзеге асыруда. Эдер – антрополог. Әлеуметтік теңсіздік туралы айту мүмкіндігі болу үшін екі танымдық операция жасау керек. Біріншісі – әлеуметтік әлемді тік жіктеу. Екіншісі – кластарға бөлінген индивидтерден тұратын, теңдік идеалынан ауытқыған тік жіктелген әлемді жариялау. Қоғамдағы теңсіздіктің тұрақтылығы мен алуан түрлілігі. Әлеуметтік теңсіздік әрдайым болды. Адамдар өзінің физикалық және ақыл-ой қабілеттері, сыртқы түрі, табысы, білімі, жынысы, кәсібі, билігі, меншігі және басқа да көп деген белгілері бойынша ерекшеленеді. Бірақ бұл айырмашылықтар әлеуметтік маңызды емес. Әлеуметтік теңсіздік туралы адамдардың параметрлерінің қандай да бір айырмашылығы институционалдық бекітілген және адамдардың өздерінің өмірлік мүмкіндіктерімен бөлінетін топтар бойынша бөлінуі үшін негіз болған кезде ғана айтуға болады. Әлеуметтік теңсіздік бұл тек әлеуметтік қана емес, сонымен қатар мәдени өнім. Яғни, қоғамдағы теңсіздіктің болуын мойындау адамдардың қандай да бір қарым-қатынаста қандай мағынаға салатындығына байланысты. Әлеуметтік теңсіздіктің артықшылықтары мен кемшіліктері. Әлеуметтік теңсіздік позитивті және негативті аспектілерге ие. Позитивті жағы бұл сияқты теңсіздігінің адамдарды білімін кеңейтуге, ынталы жұмыс істеуге, инвестиция салуға және инновациялар енгізуге ынталандырады. Негативті жағынан өнімділікке қатысы жоқ. Мысалы, нәсілдік немесе гендерлік кемсітушіліктің салдары болып табылатын материалдық саралау бар. Мысал, үнді касталық жүйесі. Үнді касталық жүйесінде объективті түрде көрінген теңсіздік мүмкін болатын максимумға жетті. Алайда бұл теңсіздік әлеуметтік теңдікке ұмтылуға ғана емес, тіпті оны қиындатады. Түрлі касталардың өкілдері бір-бірімен теңдікке ұмтылмайды. Құдайдың шығу тегі идеясы осы жүйенің әлеуметтік теңсіздіктің көрінісі ретінде түсіндірілуіне кедергі келтіреді. Қорытынды. Қазіргі қоғамның әлеуметтік құрылымы өте күрделі және таптық құрылым ұғымынан әлде қайда кең. Теңсіздік бұл әлеуметтік құрылым, өткен және қазіргі кездегі адами әрекеттердің нәтижесі. Әрбір қоғам әлеуметтік теңсіздіктің белгілі бір деңгейімен түрін жасайды және жаңғыртады. Ағартушылық дәуірінен бастап қоғамдағы нақты теңсіздікке теңдік идеалы қарсы қойылды және теңдік үшін күрес қазіргі заманғы мәдениеттің негізгі себептерінің бірі болды. Әлеуметтік теңсіздіктің жақсы және жаман жақтары бар болғанымен, ол негізінен қоғамның даму деңгейінің төмендігін көрсететін негативті құбылыс. Қолданылған әдебиет тізімі назарларыңызға рахмет.